Корпоративная программа признания жилкозметкера – это главный конкурс для работников группы компаний «Казатомпром». Его участники – производственные специалисты, чья работа заслужила уважение коллег и доверие руководства. Кандидаты отбираются по строгим критериям – опыт работы, безупречная репутация и высокий уровень профессионального мастерства. В 2025 году конкурс проводится в 3 номинациях – профессионал, наставник и перспектива. Победители определяются в 8 ключевых направлениях отрасли – от геологии и механики до науки и производственной безопасности. Всего будет вручено 23 статуэтки профессионалам, 2 наставникам и 2 молодым талантам в номинации «Перспектива». Каждый лауреат получит диплом, именной подарок и почетное признание от председателя правления. В этом году в конкурсе участвуют 184 кандидата из дочерних и зависимых организаций компании. Жилкозметкера – это признание лучших. Это символ гордости за труд атомщиков Казахстана. Армысыздар, құрметті ханымдар мен мырзалар, қадірлі қонақтар. Добрый вечер, дорогие друзья. Добро пожаловать на ежегодную церемонию чествования победителей корпоративной программы признания жилкозметкері 2025. Қош келдіңіздер! Бүгінгі кешті сіздер үшін жүргізетін сахнаны әрдайым шандырып жүретін, көрерменді әрдайым баурап жүретін менің тамаша, талантты әріптесім Ильяс Ибраимов. Құрмет қошемет болсын. А рядом со мной очаровательная, талантливая и невероятно профессиональная ведущая, без которой это событие не было бы таким ярким. Давайте поприветствуем Ольга Сперина. Рахмет. Құрметті әріптестер мен қадірлі қонақтар, биылғы мерекенің мәні ерекше. Өйткені 2025 жыл Қазақстанда жұмысшы мамандықтар жылы болып жарияланды. Бүгін атом өнер кәсібі күні. Сіздерді шын жүректен төл мерекелеріңізбен құттықтаймыз. Бұл мереке елдің энергетикалық әлеуетін арттыруға, өнеркәсіптің дамуына сүбелі үлес қосып жатқан барша мамандарды біріктіретін айрықша күн. Еңбектеріңіз келер ұрпақ үшін жаңа мүмкіндіктерге жол ашатыны сөзсіз. Это национальный масштаб инициатив, призванных повысить престиж рабочих специальностей, укрепить мотивацию труда и содействовать престижу технического и профессионального образования. Жауапкершілік пен құрметке толы осы сәтте Казатомөнеркәсіп акционерлік қоғамы дәстүр бойынша өзінің қызметкерлеріне арналған корпоративтік марапаттау жыл қызметкері 2025 рәсімін өткізуде. Биыл байқауға холдингтің еншілес және тәуелді ұйымдарынан 200-ге жуық өтінім келіп түсті. Цели конкурса и значимость признания заслуг лучших работников производственных подразделений, которые ежедневно вносят вклад в стабильность и успех компании. Укрепление нематериальной мотивации труда, поддержка стратегии года рабочих профессий и повышение престижа рабочих специальностей в отрасли и обществе, поощрение роста профессионализма, наставничества и перспектив карьерного развития. Бүгін осы сахнада біз Казатомөнеркәсіптің үздік қызметкерлерін қарсы аламыз. Олар өз ісінің нағыз кәсіби шеберлері, ұстаздары, еңбегі мен таланты арқылы атом саласының да еліміздің де болашағын нығайтып жүрген жандар. Құрметті ханымдар мен мырзалар, марапаттау рәсіміне көшпес бұрын сіздерді бірнеше минутқа шынайы кәсібилікке, адал еңбекке және адам қолының құдіретіне толы ерекше атмосфераға енуге шақырамыз. И сейчас мы приглашаем вас посмотреть ролик, созданный в честь тех, чья работа заслуживает самых громких аплодисментов. Слава человеку труда!
Қазатомөнеркәсіп талай жылдардан бері атом саласында мызғымас көшбасшылықты сақтап, Қазақстанды әлемге болашақ энергиясының сенімді тірегі ретінде танытып келеді. Бұл кәсіпорын уран мен сирек металдарды атом электростанцияларына арналған ядролық отынды экспортқа шығарып, импорттайтын еліміздің ұлттық операторы. Қазатомөнеркәсіп уран қорын кеңейтіп, оны тиімді игеру жолында ауқымды қадамдар жасап отыр. Жаңа барлау лицензияларын алып, тантал, необи, бериллий секілді сирек металдардың минералды шикізат қорын толықтыруда. Ядролық отын циклі де жаңа деңгейге көтерілуде. Үлбі металлургия зауытында қуатты отын таблеткалары жасалса, Үлбі ТВС зауытында жылу бөлетін жоғары технологиялы құрамалар өндіріледі. Үлбі ЖБК зауытының іске қосылуы қазақ елінің атом өнеркәсібіндегі тарихи асуы, айбынды белесі. Бұл бірегей кәсіпорын Қазақстанды ядролық отын жеткізетін әлемдегі санаулы ғана елдердің қатарына қосып, ел мерейін үстем етті. Халықаралық ынтымақтастық, жаңа нарықтар мен өнім жеткізу арналарын әртараптандыру компанияның стратегиялық тұғырларының бірі. Бүгінде Қазатомөнеркәсіптің басты экспорттық бағыттары Азия, Еуропа және Солтүстік Америка елдері. Өндірістік қауіпсіздік Қазатомөнеркәсіп үшін сөзсіз басымдық. Экология, әлеуметтік жауапкершілік пен корпоративтік басқаруда үздік әлемдік тәжірибелер енгізіліп, заманауи стандарттар берік орнығып келеді. Компания аймақтардың өркендеуіне де серпін беруде. Мектептер бой көтеріп, ауруханалар салынып, жаңа жолдар төселіп, жергілікті жұртшылыққа нақты қолдау көрсетілуде. Адами капиталды дамыту холдинг жұмысының басты арқауы. Бүгінде кәсіпорындарда 22 мыңнан астам кәсіби маман тер төгуде. Тәуелсіз зерттеу қорытындысында Қазатомөнеркәсіп Қазақстандағы ең тартымды 3 жұмыс берушінің қатарына еніп, өз саласында көштің алдына шықты. Компания атом саласының болашағына да зор үлес қосып келеді. Жас дарындарға сенім артып, олардың қабілетін шыңдауға, жолын ашуға ерекше мән беруде. Ішкі білім беру бағдарламалары мен гранттар болашақ мамандар үшін жаңа мүмкіндіктерге кең өріс ашып отыр. Сонымен қатар Қазатомөнеркәсіп іргелі ғылым мен қолданбалы зерттеулерді қолдап, өндірістің тиімділігін арттыруға, шығынды азайтуға және табиғатқа тигізер әсерді барынша төмендетуге жүйелі қадам жасауда. Алдағы уақытта да Қазатомөнеркәсіп әлемнің түкпір-түкпіріндегі атом электростанцияларына отын жеткізуді жалғастырып, төмен көміртекті энергетикаға көшуде жаһандық деңгейдегі шараларға қолдау білдіріп, жер бетіндегі орнықты дамуға өз үлесін қоса бермек. Мінеки, әрбір кадрдың артында бір адамның тағдыры, еңбек, табандылық, мамандыққа деген адалдық, осының бәрі сіздер және де Қазатомөнеркәсіп компаниясының тарихында жазып жүрген өздеріңіз сияқты жандар және де өздеріңіз сияқты тағдырлар. Еңбектеріңіз шана берсін. Можно поаплодировать друг другу громкими, теплыми, бурными аплодисментами. Дорогие друзья, для поздравительного слова и торжественной церемонии награждения приглашается на сцену председатель правления национальной атомной компании «Казатомпром» Юсупов Мейиржан Бахытұлы. Әріптестер, құрметті қонақтар, сіздерді атом саласы қызметкерлері күнімен шын жүректен құттықтай отырып, осы бүгінгі салтанатты іс-шараға жыл қызметкерін марапаттау рәсіміне қош келдіңіздер деймін. Өздеріңіз білетіндей, бұл біздің дәстүрге айналған іс-шара, байқау жылдан жылға өтеді. Осы жыл қызметкері байқау аясында біз өзіміздің өндірістегі ең үздік мамандарды, ең озат мамандарды айқындап қарап аламыз, реттеп, яғни іріктеп аламыз. Как вы знаете, уважаемые коллеги, этот конкурс, он из года в год повторяется, уже традиция, даже, я бы сказал, часть нашей корпоративной культуры, часть культуры, как и КВН у нас есть, как и Номад Тайм, как и Спартакиада. И это вот как раз-таки это мероприятие, или этот конкурс является неотъемлемой частью нашей культуры, где мы чествуем наших передовиков производства, которые своим
ежедневным трудом показывают и доказывают на личном примере, как надо трудиться, как надо работать. И благодаря ежедневному труду наших работников, вот как раз таки среди 20 нашего многотысячного коллектива подавали, вот только что вы видели, самые лучшие, их было порядка 200, если быть точным, 184 человека, и выбрали 23 вот профессионала, 2 наставника и 2 номинации. 2 номинации это вот, которая была перспектива. Поэтому это очень дорогого стоит. Благодаря, вот я говорю, это не только вот наш коллектив, да, вот наш коллектив, он благодаря труду, профессионализму, настойчивости, упорству где-то, да, компания добилась огромных достижений на мировом уровне, и среди них вот особым местом выделяются наши передовики производства, наши ударники, которые в этом году показали себя и были сейчас выберу слово, да, и были номинированы на эти позиции, на эти награды. Поэтому всем, кто выиграл и достойно показал себя, я всех поздравляю с этими достижениями, с этими наградами. Сонымен қоса осы бүгінгі жеңімпаздарды марапатталармен, лайықты марапатталармен құттықтай отырып, осындағы жиналған барша әріптестерімізге тілейтінім зор денсаулық, отбасыларында амандық тілейміз, береке, істеріне сәттілік тілейміз. Компаниямыз жылдан жылға осындай үздік нәтижелер көрсетіп, еліміздің дамуына үлкен үлес қоса берсін. Рахмет. Көп рахмет, Мейіржан Бақытұлы. Марапат алғандар сіздің құттықтауыңызға ие болып қана қоймай, сонымен қатар марапаттарды да өзіңіздің қолыңыздан алайын деп тұр. Сондықтан марапаттау рәсімін бастайық. Рұқсат болса, бастамас бұрын байқауға қатысты ақпараттармен бөліскіміз келіп тұр. Біз бүгінгі кештің ең мәртебелі сәттерінің біріне келіп жеттік. Яғни кәсіпқой номинациясы бойынша марапаттау рәсімін бастауға дайынбыз. Это номинация признания тех, кто ежедневно демонстрирует высочайший уровень мастерства, преданность делу и стремление к совершенству. Бұл номинация компания жұмысының ең маңызды қырларын қамтитын 8 негізгі бағытты біріктірді. И в каждом из этих направлений определены лучшие из лучших, те, кто своим трудом, знаниями и ответственностью вносит весомый вклад в развитие предприятия и всей атомной отрасли. Бүгін осы сахнада біз өз ісіне адалдығымен, кәсіби шеберлігімен және зор жауапкершілігімен үлгі болған 23 маманның есімін атаймыз. Эти люди каждый день доказывают, что преданность делу, ответственность и мастерство способны двигать вперед не только компанию, но и целую отрасль. Встречайте наших победителей. Всем будут вручены не только именные дипломы и статуэтки. Каждый победитель получит памятный подарок от председателя правления Казатомпрома. Это наручные часы эксклюзивного авторского дизайна «Часы Отан». Вау! Олай болса, кәсіпқой номинациясы алғашқы бағыт бізде процесстерді автоматтандыру және энергетика, ТПБА және БАЖА саласындағы үздік маман Хмелев Игорь Владимирович. Құрметпенен, қошеметпенен қарсы алыңыздар. Монтаждау қалпына келтіру учаскасының 6-шы разрядтағы БАЖА дәнекерлеушісі Кап Технологи жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің маманы құтты болсын. Давайте подарим громкие аплодисменты. Лучший специалист в области АСУТП и КПА Хмелев Игорь Владимирович. Слесарь КПА 6-го разряда монтажно-наладочного участка ТО Кап Технологи. Аплодисменты. Бәрекелді, ұзағынан болсын. Лучший специалист в области энергетики Досалиев Али Қалыбекұлы, начальник участка ТО Уран Энерго. Қошемет! Тамаша, мінекей біз энергетика саласындағы үздік маманды қарсы алып жатырмыз. Али Қалыбекұлы шын жүректен құттықтаймыз. Желілер мен қосалқы станция учаскасының бастығы
Уран Қуат жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің маманы. Осындай жемісті күндер молынан болсын өміріңізде. Бұл үлкен жеңістердің бастамасы ғана болсын. Әрдайым биіктерден көрініп жүре беріңіз. Бізде келесі бағыт, құрметті қонақтар, геология және геотехнология бағыты. Дәл қазір біз үздік Марк Шейдерді марапаттайтын боламыз. Ол Жолдасов Ербол Абдиханович, геологиялық геотехнологиялық бөлімінің инженер Марк Шейдері, Заречная БК акционерлік қоғамы, құтты болсын. Это направление геология и геотехнология. Лучший Марк Шейдер, Жолдасов Ербол Абдиханович. Жақсылап тұрып қошемет көрсетейік, шын жүректен құттықтаймыз. Естелік сурет, мүсінші, диплом. А мы продолжаем церемонию награждения. Дорогие друзья, встречайте лучший геолог Никитина Юлия Геннадьевна, главный инженер проекта группы проектирования ГТП, лаборатория моделирования и проектирования ГТП, ТО, Институт высоких технологий. Жоғары технологиялар институты жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің маманы Юлия Геннадьевна, құтты болсын. ГТА жобалау тобы жобасының бас инженері. Қыздарға әрине міндетті түрде гүл шоқтары, мүсінші, диплом және де төрағаның тарапынан беріліп жатқан сағаттарды да ұмытпайық. Осының бәрі сіздер үшін, сіздердің құрметтеріңізге, мерекелеріңіз тағы да құтты болсын. Келесі маман үздік геотехнолог Исмаилов Нұрлыбек Аманбекович, Қазатомөнеркәсіп Сауран жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің маманы, орталық Мойынқұм кенішінің 6-шы разрядтағы геотехнологиялық ұңғыма операторы, құтты болсын. Лучший геотехнолог Исмаилов Нұрлыбек Аманбекович, қошемет! Дорогие друзья, ваши громкие аплодисменты и поздравления. А мы продолжаем церемонию награждения. Встречайте лучший геофизик Когай Ирина Ивановна, главный геофизик филиала ГТЦ АО «Волков Геология». Погромче, дорогие друзья. Үздік геофизик Ирина Ивановна, құтты болсын. Волков Геология акционерлік қоғамының ГТО филиалының бас геофизигі, не деген энергетика. Тамаша. Әрдайым қызметтерде осындай жетістіктерге жетіп жүре беріңіз. Әрдайым басшылықтың осындай дипломдарына ие болып жүре беріңіз деп тілейміз. Ал біз дәл қазір үздік гидрогеологты қарсы алуға дайынбыз. Жексенбаев Еркебұлан Шектебаевич, геотехнологиялық қызметінің инженер-гидрогеологы, Оңтүстік Тау химиялық компаниясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің маманы, құтты болсын. Да, дорогие друзья, это лучший гидрогеолог Жексенбаев Еркебұлан Шектебаевич, инженер-гидрогеолог Южная горно-химическая компания. Ваши аплодисменты! Тамаша, әрдайым жеңістеріңіздің куәсі болып жүре берейік. Жөндеу қалпына келтіру жұмыстарының үздік маманы Сейдалиев Самал Жамбекұлы, Аппақ жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің маманы, жөндеу қалпына келтіру жұмыстары учаскесінің ауысым шебері. Құтты болсын марапатыңыз. Лучший специалист по РВР Сейдалиев Самал Жамбекұлы, мастер смены участка ремонтно-восстановительных работ ТО «Аппак». А мы продолжаем. Дайте аплодисментов, дорогие друзья, в этот замечательный торжественный момент. Лучший специалист по бурению Эбенов Хайрат Курбанбекұлы, машинист буровой установки филиала ГРЭ-23 АО «Волков Геология». Дәл қазір біздің сахнамызда бұрғылау жөніндегі үздік маман көтеріліп келе жатыр. Қайрат Құрбанбекұлы, құтты болсын. ГРЭ-23 филиалының бұрғылау қондырғысының машинисі, Волков Геология акционерлік қоғамының қызметкері. Шын жүректен құттықтаймыз. Еңбегіңіз әрдайым елене берсін деп тілейміз. Дорогие друзья, а следующее направление у нас механика. И здесь лучший специалист в области механики Рачицкий Константин Александрович, слесарь по обслуживанию и ремонту оборудования участка РВР ТО РУ-6. Константин Александрович, эти аплодисменты в вашу честь. Неке биылғы жылдың тағы да бір үздік маманы
ЖКЖ учаскесінің жабдықтарына қызмет көрсету және жөндеу жөніндегі слесарі Константин Александрович, марапатыңыз құтты болсын. Ендігі кезек үздік жүргізушіде құрметпенен қошеметпенен қарсы алыңыздар. Бекетов Марат Меркенович, ОАТБ филиалының жүргізушісі, КАП Логистикс жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің маманы. Кәдімгідей біраз жанкүйер жиналды ғой залға. Сізді қолдауға не деген қошемет, құттықтаймыз. Да, дорогие друзья, это лучший водитель Бекетов Марат Меркенович, ТО «Кар Логистикс». Сегодня мы чествуем лучших из лучших, и поддержка аплодисментами должна быть мощная. Хат-трак! Бізде келесі бағыт, құрметті қонақтар, құрылыс бағыты, құрылыс бағытындағы үздік мамандарды марапаттайық. Жагипаров Асқар Аманжолович, ғимараттар мен құрылыстарды пайдалану жөніндегі инженер, Инкай БК жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің маманы. Құттықтаймыз! Да, это направление строительства и лучший специалист в области строительства Жагипаров Аскар Аманжолович, инженер по эксплуатации зданий и сооружений ТО СП Инкай. Хатрах. Тамаша. Еңбегіңіз жана берсін, биіктерден көріне беріңіз қашанда. Рахмет адалдығыңызға. Следующее направление – контроль и обеспечение качества продукции. В таком случае, дорогие друзья, встречайте лучший метролог Манапов Асхат Эбуталиполо, инженер-метролог ТО СП Буденовская. Я, достар, бұл кезекті бағыт, өнімдердің сапасын бақылау және қамтамасыз ету бағыты. Дәл қазір біз үздік метрологты марапаттайын деп жатырмыз. Манапов Асхат Әбутәліпұлы, құтты болсын, технологиялық процесстерді басқарудың автоматтандырылған жүйелері қызметінің инженер-метрологы. Не деген қызмет десеңші. Тамаша, осындай марапат көп болсын, өміріңізде тілектеспіз. Лучший стандартизатор Құдайберген Зоя Мирбекқызы, инженер по стандартизации производственно-технической службы рудника Харасан-2, ТО Байкен-Ю. Үздік стандарттаушы Зоя Мирбекқызы, өндірістік техникалық қызметінің стандарттау жөніндегі инженері, Байкен-Ю жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің маманы. Тамаша, мүсінші, әдеттегідей барша аруларға гүл шоқтары беріп жатыр бүгінгі марапаттауда. Диплом және де сағат бар. Арнайы беріп жатқан сый басшылықтың тарапынан құтты болсын. А это именные часы, незабываемые подарки. Дорогие друзья, лучший специалист в области ОТК Мусина Гульбахат Сериковна, старший специалист по учету ураносодержащего материала ТО Қаратау. Қарсы алыңыздар! ТБК саласындағы үздік маман Гүлбақыт Сериковна, құрамда уран бар материалды есепке алу жөніндегі аға маман, Қаратау жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің маманы. Осы компаниялардың бәрі де Казатом өнеркәсіпке қарасты компаниялар. Біз сізді шын жүректен құттықтаймыз. Тамаша. Мейіржан Бақытұлы, әзірше жайғасуыңызға рұқсат, бірақ сәлден кейін қайту шақыратын боламыз сахнаға сізді. Сіздердің еңбектеріңіз біздің ортақ күш қуатымыздың негізі. Сіздер барша әріптестерге үлгісіздер. Тағы да қошеметтеріңіз болсын, қадірменді қонақтар. Құлақтан кіріп бойдалар, әсем әнмен тәтті күй демекші, ардақты ағайын, ән көңілдің ажары демекші. Бүгін сіздердің көңілдеріңізді көтеру үшін кәсіби мерекелеріңізбен құттықтап, ән шашуларымен келіп жатқан ортаға сахна төріне Зере триосын құрмет қошеметпенен қарсы алыңыздар. Қарсы алыңыздар, қабыл алыңыздар. Ән тыңдап, кішкене сергіп алайық.
болады. Алматыда жаңа жауып басылған. Әңбәсін төгілген жырмысың армандай, бір бақыт көрінген жақындап қалғандай, жанарың ұшқыны жүректе жанады, қолыңнан ыстығы қолымда қалады. Кетпе менің қасымнан, қызғалдағым таңмен ашылған. Сезім шіркін ақ жаңбырға ұқсайды. Алматыда жаңа жауып басылған. Көп рахмет. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame mucho, que tenga un viento fuerte y disuelto.
Браво, Зере тобына құрмет қошеметтеріңізді аямаңыздар. Жаңа азық боларлық қандай тамаша композициялар орындалды. Көңіліміз серіп қалғанға ұқсайды, демек марапаттау рәсімімізді жалғастыруға болады. Да, дорогие друзья, давайте в торжественной обстановке продолжим церемонию награждения. Это действительно долгожданный, особенный день для наших награждаемых. И мы надеемся на ваши громкие, теплые, искренние аплодисменты. В таком случае позвольте вновь пригласить на сцену председателя правления Национальной атомной компании «Казатомпром» под ваши аплодисменты Юсупов Миржан Бахтулла. Өзіңізді тағы да сахна төріне шақырып, салтанатты марапаттау рәсімін жалғастыруға рұқсат еткейсіз. Біз дәл қазір кәсіпқой номинациясы бойынша марапаттау рәсімін жалғастыратын боламыз. Дәл қазір бізде кезек үздік химикте, және де үздік химик биыл Спирина Алла Михайловна болып танылды. Семізбай Ю жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің физика-химиялық талдау зертханасының зертханашысы. Құтты болсын! Да, дорогие друзья, это в номинации «Профессионал. Лучший химик» Спирина Алла Михайловна. Давайте встретим громкими аплодисментами лаборант физико-химического анализа ТО Семізбай Ю. Жалпы мені бүгін бір қуантып тұрған нәрсе, ол осындай салада арулардың көптеп жұмыс жасап жүргені. Өйткені бұл жұмыс оңай жұмыс емес. Не деген мықты біздің арулар, біз сізді құттықтаймыз, құрметпенен, қошеметпенен орныңызға шығарып саламыз, және де жалғастырамыз. Бізде жаңа бағыт, өндірістік қауіпсіздік бағыты, және де дәл қазір осы бағыт бойынша біз бір қатар мамандарға марапатты тапсырамыз. Да, дорогие друзья, направление производственная безопасность и лучший специалист в области ОТ и ПБ Шукаманова Кульсынай Ериковна, менеджер по охране труда и промышленной безопасности ТО СКЗ Ю. Встречайте. Еңбекті қорғау және өндірістік қауіпсіздік жөніндегі менеджер Кульсынай Ериковна, құтты болсын. СКЗ Ю жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің маманы. Өте маңызды жұмысты атқарады екен. Кульсынай ханым, өте жауапты қызметте. Табыс тілейміз сізге. Әрдайым осылай жарқырап жайнап жүре беріңіз. Келесі, Я вот хочу, наверное, к нашим гостям обратиться. Мне кажется, наши награждаемые немножечко переживают, так быстренько убегают со сцены, хотя они должны насладиться этим долгожданным моментом. Вы сегодня заслужили, и все аплодисменты сегодня в вашу честь, поэтому давайте будем получать удовольствие. Шынымен де бұл сіздердің жұлдызды сәттеріңіз. Жылына бірақ рет қана болады ғой, негізі осындай марапаттау, сондықтан да бұл мүмкіндікті мейлінше пайдаланып қалыңыздар, асықпаңыздар. Келесі марапатталатын маман бізде үздік дозиметрист Тынысбаев Мұрат Алиханұлы. Құрметпенен, қошеметпенен ортаға шақырамыз. Орталық ÖК жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өндірістік қауіпсіздік департаментінің дозиметрисі. Құтты болсын марапатыңыз. Лучший дозиметрист Тынысбаев Мурат Алиханұлы, дозиметрист департамента производственной безопасности ТО добывающее предприятие Орталық. Қошемет болсын шым! Әдемілеп тұрып, суретке түсіп алайық, видеоға түсіп алайық. Бұл тарих қой. Өрт қауіпсіздігі, азаматтық қорғаныс және төтенше жағдайлар саласындағы үздік маман бізде Космуратов Болатбек Насреддинович. Ортаға шақырамыз. Өрт қауіпсіздігі, азаматтық қорғаныс және төтенше жағдайлар инженері Семізбай Ю жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің маманы. Құтты болсын. Космуратов Болатбек Насреддинович. Поздравляем! Аплодируем вам, всем нашим лучшим специалистам. Дорогие друзья, лучший специалист в области радиационной безопасности и охраны окружающей среды. Встречайте, Жуманова Гульсая Жанесқызы,
инженер по радиационной безопасности ТО «Казалком». Радиациялық қауіпсіздік және қоршаған ортаны қорғау саласындағы үздік маман Жұманова Гүлсая Жунис қызы сахнада. Ду қол шапалақ болсын. Қызылқұм жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің радиациялық қауіпсіздік жөніндегі инженері құттықтаймыз. Естеріңізге сала кетейік, биыл марапат алып жатқан барлық үздік қызметкерлерге арнайы сағаттар табыс етілуде, сондықтан да осы сағаттардың қызығын көріңіздер. Да, дорогие друзья, и следующее направление у нас переработка. Итак, лучший специалист в области переработки продуктивных растворов. Итак, дорогие друзья, встречайте Мечев Владимир Юрьевич, аппаратчик участка переработки продуктивных растворов ТО РУ-6. Қайта өңдеу бағыты, өнімді ерітінділерді қайта өңдеу саласындағы үздік маман Мечев Владимир Юрьевич. РУ-6 жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өнімді ерітінділерді өңдеу учаскасының аппаратшысы. Құтты болсын, не деген күрделі мамандықтар. Атауын айтудың өзі қиынға соғып тұр. Ал осы мамандық бойынша жұмыс жасау қаншалықты қиын екенін мен тіпті елестете де алмаймын. Сәттілік тілейміз қызметіңізде. Благодарим вас и продолжаем. Дорогие друзья, лучший специалист афинажного цеха. Давайте громкими аплодисментами встретим Хошкаров Даурен Ганиулов, аппаратчик афинажного производства 5-го разряда ТО Байкен-Ю. Кезекті үздік маманымыз мінекей сахнаға көтеріліп келе жатыр. Қошқаров Даурен Қаниұлы Байкен-Ю жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің афинаждық өндірісінің 5-ші разрядтағы аппаратшысы. Құтты болсын. Осы жетістік, осы марапат алдағы уақытта сізге шабыт сыйлап, одан да биік белестерге жетіңіз деп тілейміз. Бізде кезекті бағыт, құрметті ханымдар мен мырзалар, ол ғылым бағыты. Сонымен үздік ғылыми қызметкерді қарсы алыңыздар. Кылышканов Манарбек Калымович, ÖMZ акционерлік қоғамның ғылыми орталығының бастығы. Құтты болсын. Лучший научный сотрудник Кылышканов Манарбек Калымович, начальник научного центра АО «Ульбинский металлургический завод». Хатрак. Марапат алып жатқан жандар үшін шын мәнісінде естен кетпес күн бүгін. Марапаттарды алып жатыр, үздік маман атанып жатыр. Сонымен қатар Астанаға келіп, Астананы аралады. Қызыққа толы күн болды. Осындай қуанышқа толы күндер әркімнің өмірінде көп болсын деп тілейміз. Уважаемые дамы и господа, следующая номинация «Тәлімгер». Это люди, которые щедро делятся своим опытом, воспитывают новое поколение атомщиков и помогают молодым специалистам найти свой путь. Традиционно определяются два победителя. Один среди инженерно-технических работников, чьи знания и решения двигают производство вперед. И второй среди представителей рабочих специальностей, тех, кто своими руками воплощает идеи в реальность и превращает труд в результат. Олардың қосқан үлесін өлшеу мүмкін емес. Бұл адамдардың еңбегі бүкіл компанияның табысының өзегінде жатыр деп айтсақ артық айтқандық емес. Бүгін біз олардың есімдерін зор мақтанышпен атайтын боламыз. Дорогие друзья, номинация «Наставник». Встречайте овациями Курманбекова Дина Мирамбековна, лаборант химического анализа 6-го разряда физико-химической лаборатории ТО Харатау. Жалпы биыл байқауға қанша адамның қатысқанын біз айтқан болатынбыз. Ал осы номинацияда іріктеу шарттар қандай болды десеңіздер, кемінде 10 жыл жұмыс өтілі бар адамдар ғана қатыса алды. Және де оқушыларды тәрбиелеген қызметкерлер болу керек. Сондай жандардың бірі мінекей Дина Мирамбековна дәл қазір сахнада өзінің марапатын алды. Құтты болсын. Шын жүректен құттықтаймыз. Номинация «Наставник», «Тәлімгер». Тәлімгер номинациясының кезекті жеңімпазы, келесі жеңімпазы Кәрібай Асқар Ақылбекұлы. Русбурмаш Қазақстан БК жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бұрғылау жұмыстары учаскасының бастығы. Құттықтаймыз.
Да, дорогие друзья, номинация «Наставник». Награждается Карыбай Аскар Ахылбекұлы, начальник участка ТОСП Руспурмаш, Казахстан. Ұзағынан болсын, рахмет еңбегіңізге, тәрбиелеп жүрген оқушылар үшін рахмет. Оқушыларыңыз сеніміңізді ақтасын. Жалғастырайық, тәлімгерлерді марапаттадық. Ендігі кезек тағы да бір маңызды номинацияда, ол болашақ номинациясы. Бұл компанияның болашағын айқындайтын қызметкерлер. Олардың жастық жігері мен ұмтылысы ертеңгі күннің қуаты. Солай ғой. Да, безусловно. В этой номинации также определяются два победителя. Один среди инженерно-технических работников, а другой среди представителей рабочих специальностей, чья совместная работа лежит в основе успеха компании. Сонымен, болашақ номинациясының алғашқы жеңімпазы Ботай Ғалым Сембекұлы. Ортаға шақырамыз. Ақбастау БК акционерлік қоғамының өнімді ерітінділерді өңдеу учаскасының 4-ші разрядтағы аппаратшысы. Құтты болсын. Номинация «Перспектива». Награждается Ботай Ғалым Сембекұлы, аппаратчик гидрометаллург ЦППР, АО СП Ақбастау. Неге дәл осы номинацияда жеңіске жеткен қызметкерлердің болашағына біз ерекше үмітпен қараймыз. Осы қызметкерлердің болашағынан біз зор үміт күтеміз. Сол үмітіміз ақталсын тек қана алға. Және де келесі жеңімпазымыз Жаңбырбек Ғалым Нұрланұлы. Катко БК жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің тау-кен жоспарлау қызметінің кен жоспарлау инженері. Құтты болсын марапатыңыз. Номинация «Перспектива» награждается Жаңбырбек Ғалым Нұрланұлы, инженер горного планирования ТОСП Катко. Под ваши аплодисменты! Тамаша, мінекей. Компанияның болашағы осындай жастардың қолында. Да, сегодня мы все стали свидетелями того, что сила компании в ее людях. Дәл қазір енді ортақ естелік суретке түсу рәсімі, басқарма төрағасымен барша жеңімпаздар бірге суретке түсейік. Марапат алған барша жандарды сахнаға қайтадан шақырамыз. Знаете, не зря говорят, сегодняшний день – это завтрашняя история. Всех награждаемых прежде всего мы еще раз поздравляем. И давайте сделаем большое общее памятное фото сегодняшнего торжественного дня, когда мы чествуем вас и награждаем. Поддержите аплодисментами! Залда отырғандар бір жақсы қошеметпен, ду қол шапалақпен жақсылап тұрып қолдау көрсетсе, биылғы жылдың үздік қызметкерлеріне, неке жыл қызметкері 2025 байқауының барлық жеңімпаздары сахнада. Жеңістеріңіз құтты болсын. 100-ден жүйрік, 1000-дан тұлпар болған жандар әрдайымда осындай қарқынмен тек қана алға баса беріңіздер. Болашаққа батыл ұмтыла беріңіздер. Фотографтар, операторлар сахнаның дәл қасында тұр, өздерінің нұсқаулықтарын беріп жатыр. Дәл қазір әдемілеп тұрып, күлімсіреп суретке түсеміз. Бұл да бір тарих. Дәстүрлі түрде жылда өтетін байқау. Егер осы байқауға өтінім жіберіп, жеңіске жете алмай қалған жандар болса, араларыңызда құрметті қонақтар, еш уайымдамаңыздар. Мына кісілердің жетістігі, мына кісілердің жеңісі келер жылы сіздерге де жұғысты болсын деп тілейміз. Қазатомөнеркәсіп әрдайым өзінің қызметкерлерін ерекше қолдап жүретін, қолбаштап жүретін компаниялардың бірі әрі бірегейі. Сондықтан да компанияға сіздер өздеріңіздің үлестеріңізді қоссаңыздар, компания міндетті түрде оны бағалайтын болады. Не хватает ваших аплодисментов, потому что это тот самый замечательный кульминационный момент, когда мы поздравляем искренне наших награждаемых. Тамаша. Қандай әдемі көрініс, қарай бергің келеді.
Очень прекрасная идея. Давайте вытянем эти статуэтки, заслуженные статуэтки, и покажем. Будем примером для всех наших коллег и сотрудников. Атамшылар күні тағда құтты болсын. Төл мерекелеріңізбен, құрметті атамшылар, Қазатомөнеркәсіп дамый берсін, қарыштай берсін. Қазақстан жасасын, Мейіржан Бақытұлы. Сізге көптен көп рахмет, Мейіржан Бақытұлы. Мы вас благодарим от всей души, провожаем подборные овации наших гостей. Обратно в зал занять ваше почетное место. Также мы провожаем наших победителей, лучших работников 2025 года. Наш вечер, наш праздник продолжается. У нас еще есть чем вас удивлять. У нас есть сюрпризы, поэтому рассаживайтесь, занимайте ваши места и давайте продолжать. Вот, знаешь, Оля, сегодня мы награждали лучших из лучших. Чествуем. Мы на нашей сцене в торжественной обстановке под аплодисменты всего зала так замечательно встречали действительно лучших из лучших в атомной отрасли Казахстана. Мы еще раз искренне поздравляем вас. Енді атамшылар күні болғаннан кейін, әрине атамшыларды бүгін көп мақтап тұрмыз, атамшылар туралы көп айтып жатырмыз, ол өте орынды. Ал былай алып қарайтын болсақ, біздің еліміз кәдімгідей дамып жатыр. Соңғы жылдары әрбір салада әйтеуір бір жетістіктер болып жатыр, бәріміз куәміз. Алысқа бармай енді нені айтсақ болады? Ну, наверное, одна из актуальных тем, наверное, футбол, почему бы не сказать? Әрине, шын мәнісінде бұл тарихи сәт барша қазақстандықтар үшін, барша Қазақстан үшін қайраттың арқасында аты аңызға айналған Реал Алматыға келді. Енді көрген шығарсыздар, әлеуметтік желілерден, Инстаграмнан тамаша көріністердің куәсі болдық. Жалпы ертең ойын болады. Кімге жанкүйер боласыздар? Шын айтыңыздаршы, Реалға ма, қайратқа ма? Кімді қолдаймыз? Неужели Реал деп естіп қалып жатыр? Қайратқа жанкүйер болайық баршамыз. Бір қол соғып қошеметтеп қойсақ. Реалды қанша жақсы көрсек те, бірақ қайратпен ойнағаннан кейін әрине өзіміздің қайратты қолдамасақ болмайды. Дәл қазір енді қайратқа атамшылардан бір қолдау болсын. Мынандай ұсыныс бар бізде, құрметті қонақтар, құрметті атамшылар. Біз Ильяс екеуміз қайрат деп айтамыз, ал сіздер чемпион деп айқайлайсыздар. Келістік қой. Дайынбыз ба? Қолдап жіберейік біздің футболшыларымызды. Кім біледі, мүмкін ертең бір ғажайыпқа куә боламыз. Мүмкін қайрат шынымен де Реалды ұтады. Сондықтан да қолдап жіберейік жақсылап тұрып. Дайын болсақ, 1, 2, 3. Қайрат! Ай, бәрекелді жарайсыздар. Міндетті түрде ұтады. Бүгін атамшылардың күнін тойлап жатырмыз, мерекелеп жатырмыз, салтанатты түрде наградалар беріп жатырмыз. Қайратты айта кеттік. Спорт әлемдік деңгейге шығып жатыр. Сонымен қатар біздің кәсіби аспазшылар, музыканттар дейміз ғой, жаңағыдай әншілеріміз бар. Шынымен де, енді бірден музыканттардың жетістіктерін айтқан кезде ойға Димаш келеді. Бүткіл әлемді мойындырған әнші, мойындатқан әнші. Димаштың жанкүйерлері бар ма залда? Қол соғып қояйықшы. Әрине бар. Баршалақ. Соның қатарында енді бөлек жаңағыдай музыкалық аспаптарда ойнайтын біздің қандай дарындарымыз, дарынды таланттарымыз бар. Да, то есть не певцы, а именно музыканты, инструменталисты. Я вот знаю, у нас есть очень классный парень, виолончелист, который просто покоряет сердца миллионов в Инстаграм. Это Бахжан Октябрь. Я думаю, вы его знаете. Ну, наверняка слышали, да? Его просто потрясающие выступления не могут оставить никому равнодушным. Есть еще один? Есть еще один. И, между прочим, это такой же хедлайнер мирового масштаба, мирового уровня. И сегодня он приехал выступить перед вами. Поздравить вас, дорогие друзья. Встречайте. Я думаю, все уже догадались, кто это, да, друзья? Давайте поаплодируем. Уже по инструменту, который стоит на сцене, понятно, кого мы сейчас будем встречать. Это, конечно же... Виртуозный пианист, один из самых популярных музыкантов Казахстана, Темирлан Бейсенбаев, больше известен как Ратович! Қарсы алыңыздар.
Как настроение, друзья?
нашему барабанщику Кадырали.
Браво! Сегодня вместе с нами виртуоз, инструменталист Ратович! Ратович и команда, браво! Как всегда, потрясающе. Рухани азық алдық қой бәріміз, иә, тамаша өнер көрсетті. Кереметтей эмоция алдық бәріміз, құрметті хандар мен мырзалар, қымбатты достар, атамшылар, біздің мерекелік салтанатымыз осымен өз мәресіне жетті. Дорогие друзья, на этой ноте мы завершаем церемонию награждения, которую мы ждали целый год. Дорогие друзья, мы еще раз искренне поздравляем всех награждаемых и желаем абсолютно всем вам процветания, счастья, благополучия. И на этой ноте мы не прощаемся, мы говорим лишь до новых встреч, до следующего года. Марапат алған жандарды тағы да бір мәрте құттықтаймыз. Төл мерекелеріңіз құтты болсын, құрметті адамшылар, Казатомпром, Казатом өнеркәсіп, тек қана алға дами беріңіздер. Бастысы еліміз аман, жұртымыз тыныш болса, ел аман болса, отан аман болса, бәрі де ойдағыдай болады. Солай ғой. Сондықтан да Қазақстан жасасын, келесі кездескенше қош сау болыңыздар. Мира, согласия и процветания нашей стране. До новых встреч, дорогие друзья. Аман, сау болыңыздар.